Қайырды кеш, құрметті достар. Бірлік мерекеге, береке, мерекеге жеткізет деп дана халқымыз айтқандай, елбасымыздың бастамасымен биылғы жылғы Қазақстан халқы ассамблеясының 20 жылдығына арналған достық поэзия сатты концертімізге қош келдіңіздер. Добрый вечер, дорогие друзья! Мы рады приветствовать вас на празднике дружбы, посвященному 20-летию Ассамблеи народа Казахстана. Нәсілдерге нәсіл болсын нұрлы күн, ынтымақтың шертсем деймін бір жырын, татулығын жырға қосам ұлттардың, мақтан қылып ұлыстардың бірлігін. Наша дружба, наша вера с нами будет навсегда. Наша сила, наша воля не погибнет никогда. И пока на белом свете солнце светит нам во след, казахстанцам всем желаем быть едиными навек. Айгерем Кульшина, қошеметтеріңіз. Қазақстан Республикасын мекен еткен 130-дан астам ұлт өкілі күні бүгінге дейін ынтымақтастықта бір үйдің баласындай тату тәтті жарасымды тіршілік кешіп келеді. Жүзі басқа болған мен жүрегі бір, тілі басқа болған мен тілегі бір, мақсат мүдесі ортақ,
бірлігі мықты, достығы берік ұлттар қазақ елінің салт дәстүріне, ұлттық құндылықтарына құрметпен қарайды. Соның бірі орыс халқы. Тал бойы нәзіктік тонып тұрған, бейімен көпшілікті қызықтырған, өмірде алдына жан салмайтын қазақтың қыздарай жанып тұрған.
Жан Нуфтулина, Айгерем Кульшина. Дружба народов не просто слова, дружба народов в единстве жива. Весь наш народ будет счастливо жить, если все нации будут Жан дүние түріліп, алаулайды бір үміт. Айдындағы аққуға тұрды біреу құнығып. Хас сұлудың тағдыры қарауылға ілігіп, дәл осынау әсемсәт кетпес екен бүлініп. Thank you.
Горькием Шолышева. Тілі бөлік болған мен тілек бір, ұлы достық мәпелеген жүрек күл. Қазақстан барлысқа шаңырақ, шайқалмастан шаттығымыз тіреп тұр. Родным наш город стал для всех, для немцев и татар, азербайджанцев и армян, евреев и славян. Халқыма халық би ансамблі. Қазақстан көп ұлттың отаны де, боздамайды бозынген боталы де, тілі, діні, салты бар, дәстүрі бар, еңбек сүйген ұлдары жоталы де.
Райгуль Исмагулова, Айдана Катаева. Қазақстан бүгінде ұлттар мен ұлыстар мекендеген достық пен туысқандықтың, ынтымақ пен ырыстың ордасына айналды. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев халықтар достығы бірлік пен татулық орныққан елдің жаңа әлемдегі жаңа Қазақстан болуы керектігін ұлы міндет етіп қойды. Қазақстан халықтары осынау ұлы көштің басында қол ұстасып бірге жүрмек. Мир, дружба, добро, уважение. Эти слова звучат на разных языках по-разному, но когда мы их произносим, то понимаем, что они самые важные в нашей жизни. Дана Топтаева. Әдемі ғой өміріміз бейменен, қауыштырған өнерлерін елменен, аруларын келді ортаға бұралып, тал жібектей, кәрей деген бейменен.
Шалқыма халық ансамбілі. Праздник весны, единства, проникнут духом дружбы и солидарности народов. Велика наша Родина Казахстан, многонациональна наша республика. Казахи и русские, украинцы и белорусы, татары и немцы, корейцы и узбеки и многие-многие другие люди всех национальностей отмечают этот праздник. Улустарымыз тамыр болған ежелден, кімдер қашсын, қазақтайым ерелден, достығымыз ғасырларға жарасқан, туған елім, шарықтай бер кемелден. Лаура Мукаева. Түрік, ұйғыр,
Қазақ туыс боп ағаласып, қаны тілі жатыр ғой араласып, қол ұстасып еңбек ет далаға шық, дұшпанға сон шақатал, досқа ашық.
Алдарыңызда өнер көрсеткен Астана қаласы әкімдігі мемлекеттік академиялық филармониясының шалқыма халық би ансамблі. Ансамбльдің көркемдік жетекшісі мәдениет қайраткері Абдурасул Исекеев. Концерттің бас режиссері Марина Гарбус және Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі Тойған Ізім. Құрметті көрермендер, осымен Қазақстан халқы ассамблеясына 20 жыл толуына орай өткізілген достық поэзиясы атты концертіміз өз мәресіне жетті. Аман, сау болыңыздар!